Ассалаумағалейкум. Бүгінгі видеода рулевой стукты, рульдегі стукты кетіретін боламыз. Бірінші табамыз неден екенін. Көбісі Эстима, жаңағы Вокси, сол япашкілерде болады. Көбісі праворульный, жаңағы Королла, соларды. В общем, бірінші проблеманы тауып аламыз неден екенін. Рулевой кардан шешіп тастаймыз, бірінші қараймыз. Осыдан ба, осыдан емес пе. Былай қозғап қараймыз. Дауыс шықпай ма. Рулевой кардан шешу оңай. Тек қана бір болтын шешеміз ондай. Ол болт қапталда тұрады. Мына жерде тұрады. Ана бекітіліп. Мына бір жерде. Так, міне осы жерде бекітіліп тұрады. Оңай шешіледі, в принципе, проблема жоқ. Осы шешкеннен кейін қараймыз, бойында люфт бар ма, жоқ па, в общем. Менікінде люфт жоқ. Сосын жоғары қарата көтерілеміз уже. Жоғарыдан ашықтыларды шешеміз, панельдерді. Астыңғы панелін шешсек болады, в принципе, тек қана. Қараймыз. Дауыс шығып тұр. Значит, еуірда мәселе. Электронный усилитель рульда проблема, в общем, бұларда мына жерінде ашқан кезде астыңғы жағында руль болмау, енді руль астыңғы жағы келеді. Мына жерде үлкен диск тұратын жерінде, в общем, мына кішкентай колпачок бар мынандай. Жабылып тұрады бүйтіп ол. Осыны ашасыздар, ашады. Аккуратно ашсаңыздар да болады. Енді қараймыз енді. Мына жерге отвертка тығамыз былай. Бірдеңе ұстап тұру керек. В общем, мынандай қылып ұстатып қойдым. Қазір решениесін табамыз оның. Мынандай қылып ұстатып қойдым. Пока. Енді қараймыз. Мынау енді рульдің. То есть уже звук жоқ та, манағыдай. Көрдіңіз бе? Енді алып тастайық. Көрдіңіз бе, разницасы қандай болатын. В общем, проблеманы таптық, неден екен. Енді қазір шешімін іздейміз. Шешімін таптық, в общем. Мынандай трубка. Пластик емес, но резиновая трубка. Білмеймін ненікі екенін, в общем. Армированный ма бірдеңе ішінде. Содан кішкентай кесіп аламыз кусок. Примерно мынандай қылып. Осындай кусок қылып кесіп алдым. Сосын мына жерге мынандай қылып тығып тастадым ішіне. Осы полностью өзінің орны бар. Енді резинкінің орны емес, ол негізі. Сол жерге нығыздап қалың ғой. Соны тығып тастадым. Бетіне ішіне шығып тұрмайды. Ешқандай дыбыс ештеңе жоқ, общем айтқанда. Бұрын бүйтіп істегенде тақылдайтын айтжамын. Шыққалақтарда жаңағы неровный дорогада жүрген кезде осындай болатын. Қазір болды енді. Қайтадан жинаймыз бәрі.